студияға Нұрсултан қаласындағы Дара қайырымдылық қорының тәлімгерлер жобасының үйлестірушісі Гүлжадыра Бакенованы шақырғымыз келіп тұр. Қайырлы таң, Гүлжадыра ханым, келіңіз. Қайырлы таң, төрледіңіз. Мереке құтты болсын. Сіздің жобаңызды естіп, кішкене қуанып та қалдым. Өйткені мен сияқты адамдар өте көп, иә? Үйде отырып, бірнеше баласы болса да, өзгенің баласын уайымдап, ойлап, осы әсіресе мереке кезінде, мысалы, бүгінгі мереке сияқты күндері бір кішкентай балақайға керемет көңіл күй сыйлағымыз келеді. Жобаңыз жайлы бір қысқа ғана түсініктеме беріп өтсеңіз. Әрине, сіздермен толық келсем, бірақ көңіл күй дегенде бұл жерде біздің жоба ұзақ мерзімді жоспарланған. Бұл жерде бір балаға біз әрбір баланың өз ерекше тәлімгері болу керек деген мақсатты ұстанамыз. Және басты мақсат жобаның балалар үйімдегі жасөспірімдерді әлеуметтендіру болып табылады. Ол үшін ересек жасы 25-тен асқан тәлімгер кісі өзінің бір балаға тәлімгер бола алады. Бұл жобаның жалпы Қазақстанда және әлемде баламасы бар ма? Әрине бар. Бұл жоба Америкада Big Brother, Big Sister 100 жылдан асқан, Ресейдегі старшие братья, старшие сестры, Кицеев, солардың альтернативті тұлғасында, мысалға Қазақстанда біз тәлімгерлер жобасын жасап отырық. Бұл әлемдік тәжірибе және біздің Қазақстанда 2014 жылдан бері жүзеге асып келе жатыр. Жобамыз қазір 6 жылдан асты. Менің түсінгенім бойынша, кез келген 25-тен асқан адам сіздерге, яғни хаттама жолдай алады. Осын түсіндіріп берсеңіз, неден басталады, кімге хабарласамыз деген сияқты? Біз қазір республика бойынша еліміздің 14 қаласында жоба бар. Республикалық кураторы болып, біздің Дара қайырымдылық қоры болып табылады. Біздің өзіміздің әлеуметтік желілер арқылы хабарласса болады кез келген. Ол өте қиын емес. Байланыс телефондарымызда бүкіл барлығы да көрсетілген. Біздің жаңағы сайтқа өту арқылы өтінімді толтырады кез келген адам, жасы 25-тен асқан. Соны толтыру арқылы біздің үйлестірушімізге әр қаладағы сіздің өтініміңіз келіп тұрады, сіздің қалаңыз бойынша. Сол бойынша сіздің электронды почтаңызға біздің үйлестірушілер хабарласып, психологиялық тестілеуді және жобаның кезеңдерін, жоба туралы барлық ақпаратты жауап береді. Және сіздің қосымша сұрақтарыңыз болса, біздің үйлестірушілер әрдайым жауап беруге дайын. Келесі, әрине, тәлімгерлік деген ол көп адам өте бермейді, сондықтан ол іріктеу болады, бірнеше кезеңдерден өтеді, онлайн мектебіміз бар, өзіміздің содан алып сертификатпен қамтылу керек. Бұл жерде біз баланың психологиясы туралы, жобамыздың ерекшелігі туралы айтып өтеміз. Және менің бір атап айтып өткен келетіні, біздің жоба бойынша біз идеалды тұрғыда бұл достық қарым-қатынас өмірлік болып жалғасса дейміз. Сондықтан әр тәлімгер келетін кезде бұл қысқа мерзімдік достық емес, өмірлік болып қалатын. Сондықтан сіз бір жасөспірімнің өміріне кіргеннен кейін сіздің өміріңізде осындай достық оласса екен дейміз. Өйткені біз тұрақты қарым-қатынасты қолдаймыз. Сертификат алдық делік. Алдық. Сөйтіп кез келген балалар үйіне барып, мен мына бала маған ұнап қалды, мен тәлімгерлік еткім келеді дейін бе? Жоба барлық жағынан қамтылған. Жоба өзінің кезеңдерімен өтесіз. Онлайн мектептен өткеннен кейін біз сізді сұхбаттасуға шақырамыз. Интервью. Бізде психологтарымыз бар, арнайы тәжірибеленген кәсіби және әр жобаның үйлестірушісі отырады. Жоба бойынша сұрақтар қойылады және әр тәлімгердің біз мотивациясын тексеруіміз керек. Қаншалықты ұзақ мақсатта келді, қандай балаға тәлімгер бола алады. Өйткені біз үшін жобада біз мамандар барлығын қамтастырып, сіз сертификат арқылы өзіңіздің таңдаған балаға бармайсыз. Біз сіздің тұлғалық ерекшелігіңіз қандай балаға жақын, сол балаға сізді тәлімгерлетіп тағайындаймыз. Сондықтан бұл жерде қалай айтса болады, балаға тәлімгер арнайы іріктеледі, солай беріледі, көп тәлімгерлер кездеседі және біздің осындай жұптар ұзақ мерзімді достық қарым-қатынастарын осы тәлімгерлікте жалғастыруда. Яғни бала тәлімгерді, не тәлімгер баланы таңдамайды, оны сіздер үйлестіріп бересіздер. Жоба мамандары, иә. Өйткені біздің 6 жылдық тәжірибеміз бар. Біз
өйткені бізде балалар көп, тәлімгерлер келушілер аз, біз әр баланы тұлғалық ерекшелігін жақсы білеміз, балалармен де сұхбаттасамыз. Қалай кезеңдерден өтеді, жобаның барлық кезеңдері де толық нұсқасы балаға да солай түсіндіріледі. Өйткені бала да жобаға өзінің келісімі арқылы кіреді. Яғни әрбір бала қалай бермейді дейсіз ғой. Иә, біз балаларды шақырып алып айтамыз, бізде осындай жоба бар, балалар негізінен біледі, солай айтамыз, кім есі тәлімгерлер қажет. Сол балалардың бізде тізімі болады, өздері біледі, балалармен сұхбаттасамыз, балаларды толық білуге ашуға тырысып, сол арқылы біз оған өзіне жеке сай келетін тәлімгерді табамыз. Енді қазақ жетімін жылатпаған халық қой. Дәл қазір енді осы сұхбатымызды көріп отырып, көрермендер қайда хабарлассам болады, қандай сайтқа тіркелу керек, парақшаларыңыз ба бәлкім әлеуметтік желілерде айта кетсеңіз? Біздің барлық әлеуметтік желілерде парақшамыз бар. Енді қазіргі таңда көп әлеуметтік желілердің ішінде Инстаграмнан қарайды ғой. Сондықтан дара.наставники деген біздің арнайы парақшамыз бар. Содан барлық мәліметті араласыздар. Соның профильге кірсеңіздер, жоғарғы жағында сілтеме өтінімге қолданылған және біздің дара.kz деген сайтымызда жоба туралы барлық мәліметтер бар. Бүгінгі бағдарламадан кейін экран аржында отырған адал жандар сіздерге хабарласып, расымен де көптеген балақайлар өздеріне бір адал дос табады деген сенімдеміз. Гүлжадыра ханым, студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөлгені үшін үлкен рахмет. Сіздерге де рахмет, бізде күтеміз тәлімгерлерді.